Баршаңызға қайырлы күн, достар. Бүгін сіздерге өте тойымды әрі жұмсақ болып шығатын мини пиццаның рецептісімен бөлісетін боламын. Ең алдымен апара жасап алдым. Айранның үстінен апараны, тұзды, бір жұмыртқаны және сары майды қосып жақсылап араластырып алдым. Үстінен ұн қосып, жұмсақ қамыр илеп, жылы жерге 1 сағатқа бетін жауып қоямыз. Салмасына өз қалауларыңыз бойынша қалаған заттарды пайдалана берсеңіздер болады. Ашыған қамырды кішкентай бөліктерге бөліп, әсер араласқан сумен күнжутқа малып аламыз. 10-15 минутқа бетін жауып, стақанның көмегімен осылайша жасап шығамыз. Мен соусқа майонез бен кетчупты пайдаландым. Барлығының үстінен колбасаны, болгар бұрышын, оливкиді, помидорды және де сыр қойып шықтым. «200 градуста қызып тұрған пеште 30-40 минут шамасында пісіріп алдым. Сіздерде міндетті түрде жасап көріңіздер. Ұнаған болса, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, қолдап кетулеріңізді сұраймын.